Үйіңізге ақшылық эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі береміз соң хабарлар. Пятигорск қаласында СК фотокөрігінің басшысы Юрий Чайка регионлардың басшылары ара үйін озғарды. Ноғай районда оқытушы насихатшының елін байрам кепті аштылар. Қарашай Шеркеш педагогикалық колледжінде ұсталар деп аталынған ерлі чемпионаты озды. Пятигорск қаласында СК фотокөрігінің басшысы Юрий Чайка регионлардың басшылары ара үйін озғарды. Бойында республикамыздың басшысының администрация етекшісі Мұрат Озов қатынасты. Ейінде СВО-да қызмет қылған қатынасушыларға гуманитарлық эмтехника аяғынан ярдам ету ақында сөз көтерілді. Ресей Федерациядың басшысыны бізім төгеректегі ярдамшы регионлардың басшылары бұл құлықта өз яуаплықларын тұтпаға керекілер ақында айтты. Юрий Чайкадың беркітуіне көре әскершілерді өз ұрқыларыман операцияда қатынасқанлары ды емолардың әйелдері алдында бар борышларды заманлыша толтырмаға тиісті. Озған бейсенбі бүгін Саулай мұсылман дүниясына киелі Рамазан айы басланды. Ноғай районының имам хатыбы Темірбек Ажы Байдаров республикадың Саулай мұсылманларына өз маслағат сөзлерін қаратады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد صيلة ملتم قرداشلارم أولداسلارم خيرلا أغرلا بركتلا ورزا أيمن سدكوترين زدى الحمد لله بون رمضان أيدن برنشكونا Бүгін ямағат оразамыз басланды. Я Аллах сен Аллах Таладан тілеймін. Оразадың соңына шекіл амал версін көтіремізге де ораза тұтпаға. Саулығымыз берік босын, иманымыз берік босын, Я Аллах. Я Аллах сен оразадың ішінде еткен мұратларымыз, қылған намазларымыз, қыляқ намазларымыз, оқиық құранларымыз, етік дуаларымызды Алла Тала қабыл етіп алсын. Байхамбар, саллаллаху алейхи ва саллям, Алла Таладың айтқанын өзін хадисінде айтады. Алла Тала айтады, ораза тұтадылар, ораза тұтқан адамдар мен үшін дейді. Мен дейді, оларға дейді, сауға берікпен дейді, сол тұтқан оразалар үшін. Я Аллах сен со, Алла Таладан көрген затыңыз, иншаллах, игі заттар болсын, я маға. Өміріңіз зақ болсын, мың берекет болсын, я Аллах. Иманыңыздан, саулығыңыздан Алла Тала айырмасын. Әйеліңізге Алла Тала татымлық кіргізсін. Қайғы деген зат, қиындық деген затты Алла Тала өзін өмірімен игілікке қуаныш қайландырсын, я Аллах. Ауырған адамдар бар бор, терміліп, ақ ораза тұтсам екен деп. Ораза тұтсам екен деп, мұрат етіп, жол жыққан адамдар бар бұр. Алла Тала сорын көтересіне де ямағат. Жол шыққандарға Алла Тала мекан таптырсын, ауырған адамдарға берік саулық берсін. Иншаллах, биылғы оразайымыздан Алла Тала көтеремізге де икон хайра кесін, я Аллах сен. Хайырлы, оғырлы, берекетлі ямағат. Ораза айыман енте бір қайтамды көтереңізге де. Я Аллах сен со ораза айға Алла Тала сый береді. Біз де иншаллах ол айды сыйламаға керекпіз. Өміріңіз зақ болсын, я мағат. Еткен затыңызды Алла Тала қабыл айтсын, я Аллах. Ноғай районында оқытушы насихатшының елін байрам кепті аштылар. Тол хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметовадың көрсетуінде. Соңғы 10 йылықларда оқытушының кеспісінің мәнесі біраз түрлінген еді. ФГОСқа көрі оқытушы балаларға тек білім алуға йол ашпаға керек. Тербиялау мұн болса, ата-аналары әйел кәрлесін деп көп оқытушыларды көп йыларға састырдылар.
Оқытушы совет білім беру системасына көрі ең басты тәрбиелеуші насихатшы болған, ама бұл жылдарда оның ісінің бас мәнесін жойдырғандар. Соның үшін Россиядың президенті Владимир Путин 2023 жылды оқытушы насихатшының жылы деп тоқтасқанда, Саулай қаламыздың оқытушылары да бұл ойды ерекшеліктеріне бек яқын алдылар. Республикамыздың қалаларында, емрайондарында оқытушы насихатшының жылы икон байрам деп те ашылады. Сондай байрам біздің Ноғай районында да өтті. Ноғай районының басшысы Мұрат Хапиштовтың атынан ұйылған сыйлы оқытушыларды оның орынбасары Галина Мусовна Касиева қошлау сөзін айтты. Оқытушы ем насихатшының икон құлығының мәнесі мына күндерде бек өседі. Сіз оқытушылар, біздің халықтың намысы, оның ярықландырушылары боласыз, деп айтылады район басшысының қошлау сөздерінде. Қарашай Шеркеш Республикадың халқы елінің депутаты Мұратхан Михайлович мынадай байрамларда әрдайымда сыйлы қонақ. Оның терен ақылбалық ойлары, өткір сөзі әр әдемнің жүрегіне жол табады. Оқытушылар болса, ең де разы тыңдаушылар. Год объявлен годом педагога и наставника. Бізім еңіл болман вақытта бізім өкметтің башысы мұнадай бек мәнелі тоқтас алғаны босына туыл. Не десе оқытушының қолларында бізім келеатырған несілдердің тек білімі туыл, ерек ұмтылыслары да бар. Оқытушы, емлеуші, екі еңді мәнелі кеспі. Емлеушілер әдемнің кеудесін сақлайтан болсалар, оқытушылар әдемнің көңілін емлейділер. Мұратхан Аджигереевна айрым оқытушыларға халық үйінің сыйлы грамоталарын ұзатты. Президиум Народного собрания парламента Карачаево-Черкесской Республики награждает Суюнову Загират Назировну, учителя английского языка, средней общеобразовательной школы. Ноғай районының мектеплерінде ем бала бауларында 400-ден артық оқытушылар ем тәрбиелеушілер құлық етеділер. Көплеген оқытушылар Ноғай районының администрациясының сыйлы грамоталарына тиесілі болдылар. Валентина Ивановна Федоренко, Салимат Бақтыгереевна Хутова, Татьяна Ивановна Саманова, Тахир Рамазанович Мамаев, Людмила Батыровна Казакова, Аминат Ахметовна Кумукова, Өлмесхан Хусиновна Кубекова, Менгілхан Халитовна Джимакулова, Шайдат Хасановна Найманова, Ноғайхан Кадыровна Керейтова. Оқытушы насихатшы деген сыйлы ат босынан берілмейді. Ноғай районында екі өмірдің бойында құлық етіп келе атырған оқытушылар династиялары да бар. Олардың әйелдерінде бір тұл, 4-5 оқытушы да бар. Олар біздің халықтың өктемі, таза ниеті. Байысовлардың оқытушылар династиясы 95 жыл, Карасовлардың 171 жыл, Сатимировлардың оқытушылық стажы 190 жыл болады. Біздің мектеплерде 50 жылдан артық құлық етіп келе атырған оқытушылар да көп. Оларға айрым сый етілді. Келендикова Найми Аджимуратовна, Найманова Мадина Назировна, Джимакулова Лариса Якубовна, Джимакулов Хасан Назирович, Джимакулова Фатима Алиевна, Сейтов Муталип Нухович, Баймурзов Руслан Юсупович, Баисова Асят Харуновна, Хутова Рабиат Мусабиевна. Амаламадың соңында сөз Ресей Федерацияның білім беру тармағының сыйлы әрекетшісі Икон Халық ауылының орта мектебінде 27 жыл директор болып қылық еткен Лариса Якубовна Жумакуловаға берілді. Огромную благодарность главе государства, который понимает, кто мы с вами. Бір 20 жыл артта кім біледі, қайсы чиновник оқытушының насихатшы мәнесін жоқ етті. Ем біз біраз адалап қалдық. Ама бізім Ноғай мектеплерде біз насихатшы керек тұл деп бірде айтпамыз, сол затқа өктемліміз. Не десе, бүгінгі залда отыратан әдемлер Саулайы да насихатшылар. Үкіметіміздің басшысына бізім басымыздың сыйын қайтарғаны үшін икон разылығымызды білдіремін.
Біз есілі оқытушылар, мектеп пен балалар ман яшаймыз. Ем бүгін бізге сіз керек тұлсыз деп біреуді айтпайды. Лариса Якубовна, оқытушылықтың нышаны Пеликан құсты, яс оқытушы, елдің оқытушысы деген атқа тиесілі болған Камила Валерьевна Кумратоваға ұзатты. Фарида Сидахметова, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Оқытушы насихатшы елінің басылануына бағысланып, Ноғай районында байрам кепте озған амаламадан толы репортажды бізім хабарлардан соң қарама боласыз. Республикамыздың 11 оқытушысы туған тіл әм әдәбиаттан оқытушы деген Саулай Россиялық сынасудың регион дәрежесінде қатынастылар. Толы хабар бізім алдыдағы репортажда. Сүйім ақында темады сайланым босына туу, не десе сүйімнен туған тілді сақлау басланады, дейді ана тілден оқытушы Урып районының яшаушысы Лариса Акбаева. Ол өзінің кесіплік ұсталығымен кең бөліседі, ісінде заманға келісті амалларды қолданады. Туған тіл ем әдебиет бойынша оқытушыларға бұл амалар құлықларын терендетпе, сұлыпларын байытпа ярдамшы боладылар. Сынасудың өткеніні Республиканың білім беру министерствасының құлықшылары икон есетеділер. Министрдің орынбасары Фатима Бекижевадың айтуына көрі, бұл сынастың мәнесі бектерін. Недесі, бұл оқытушылардың кесіплік ұсталықларын өстіруге икон амал береді. Республикадың халық енің депутаты Алексей Ганшин сынасудың еңушілеріні құтлау сөздерін айтты. Емтек оқытушының мойнында туған тілдерді сақлаудың яваплығы деп беркітті. Я больше чем уверен, что если мы не будем изучать родные языки с детского садика, дома, как только человек говорит, начинает, он должен сказать первые слова на родном языке, и, наверное, это будут самые дорогие и ценные слова. И если мы будем изучать родные языки дома, в детском садике, а потом только придем уже в школу, зная азы, умея хоть немножко читать, то тогда вам намного будет легче. Туған тілдің байлығы, оның ақыл балқылығы халықтың айтуларында, ем тақпақларында. Ноғай халқының, төгірікті халықлардың айтулары ман тақпақларының мәнелерінің юқлығын Ноғай районынан келген оқытушы Фатима Бадракова көрсетті. Мен бүгін келгенмен мында бергенмен өзімнің дерсімді. Мен халық ауызлама яратушылығы ақында хабарладым бүгін. Ем ойланаман бізім балаларығы да үйретпеге керек өзіміздің халқымыздың ақында білмеге, тарихын білмеге деп үйретпеге керек деп ойланаман. Тамамында бірінші орынға Абаза районынан Ида Дахчукова, екінші орынға Карачаевстен Фатима Лайпанова, үшінші орынға Ноғай районынан Фатима Бадракова шықтылар. Бұл күзді сынасудың еңушісі финалда бізім республикадың сыйын ақлайық. Фарида Сидахметова, Алихан Лепшуков, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Умар Хабеков атлы Қарашайшеркеш педагогикалық колледжі республикамызда енді ертедегі деп саналады. 1916 елда кепленіп түзілінген оқу отан Россиядың түрлі регионларына бізім республикамыздың мектеплеріне мыңлаған кеспілі специалистлерді берген. Түнеулерде оқу отанда ұсталар деп аталынған ерлі чемпионат озды. Педагогикалық колледждің оқушылары ара ұсталар деп аталынған чемпионат тозғару игі әдетке кірген. Босын асларда оқушылар 4 елдің бойында алған білмелерін болымлықларын көрсеткендей сынағандай амал табадылыр. Бо амалламада педколледждің 12 оқушысы ортақшылық еткен еді, ама игілердің санына тек 5 адеп шықты. Олар Карина Аюбова, Марина Кравченко, Лейла Чотчаева, Анастасия Рубцова, Юлия Рекина. Мен Айбова Карина Омаровна, 4-ші курстың оқушысымын. На колледжге мұрат етіп кеңім, менім авайым Наймана Фатима Дебеевна 40 жылдан артық иконхалский школада кішкі балаларды оқытқан. Оның қызы Найманова Насыпхан Мұсабиевна, менім анам, на колледжді құтылып иконхалский школада бүгінгі күнді де кіші балаларды оқытады. Мен де сонарға қарап, на профессияды
сайлағамын. Бұл конкурста мен волонтер болып қатасқамын. Өзімге мұрат еткенмен да конкурста еңбеге. Участие в конкурсе профессионалов было не случайно. Бо сынаста мен босына қатынаспаймын. Сайлайық кеспімді мен әле балалайын бір ойға келіп белгілегемін. Сол себеплі бо оқу отанды сайладым. Әле екінші курста оқытаған заманымда мен волонтер деген конкурста қатынастым. Ене сол шақта мен ұсталар деген чемпионатта ортақшылық етпеге ниет еттім. Вот мне выпала такая возможность, сейчас я нахожусь здесь и считаю, что мечты сбываются и верю, что этот этап будет очень важен для моего профессионального роста. Я считаю, что мое участие в конкурсе как раз... Оқуымыздың бірінші күннен алып, педагогикалық колледждің сұлыплы оқытушылары бізге бұл кеспідің сырларын ашып, бары білмілерін қызғанмай береділер. Бұл чемпионатта біз олардың еластырушыларымыздың, экспертлердің алдында болымлығымызды көрсетеміз. И та необходимая база, закладываемая в нас нашими многоуважаемыми преподавателями, наставниками, экспертами, еще с самого первого дня учебы сейчас должна быть реализована и показана нами на практике. И в процессе подготовки к чемпионату у всех участников есть отличная возможность выиграть исключительно за счет наращивания своих преимуществ и пытаться стать лучше. Бұйыл ұсталар деген чемпионаттың қатынасушылары космонавтикадың күніне бағыслап класстан тысқарылы дерісілерді озғардылар. Өз дерісілерінде студентлер интерактивлі тақтады құланып, айлақ толы емтерен негізі болған дерісі ұйғынладылар. Дерістің басы сабы балаларды оқуман қызықсындыру, байланыс тұтып білу. Сол күн педагогикалық колледждің оқушылары иған емалған білімлеріне таянып, өзлерінің кеспілері бойынша іс-әрекетін басылауға азырлықлерін көрсеттілер. Для меня участие в конкурсе профессионалы – это толчок для демонстрации и совершенствования своих знаний, умений и навыков. Мұндай амаллама маға икон, яңы, сулып. Озған ел мен волонтерлардың орында едім. Бойыл қатнасушыма. Сайлам дережеді өтіп, бұ чемпионатқа шыққанымға бек өктеммін. Принять участие в таком мероприятии, так как я уже пробовала себя в роли волонтера. И тогда я захотела попробовать себя в роли конкурсанта. Участие в этом конкурсе приносит мне кучу эмоций и впечатлений. Данный конкурс помогает мне закрепить те знания и умения, которые бұл конкурс арқалы мен алған білімімді беріктпеге боламын. Әлбетте, амалламада ортақшылық ету бары күш қаруымды алады. Ама сонымен біргесіне үйғынлы етеді, яңы дережеге көтереді. Совершенствоваться, а также получать новый опыт. Данный конкурс помогает мне успешно решать задачи повышения качества подготовки специалистов, позволяет создать благоприятную среду для развития интеллекта, совершенствования профессиональных и креативных идей. Чемпионаттың қалавында түрлі бөлмелерде форумлар, конференциялар оздылар. Надежда Захаровадың студентлері инглис тілінде «Менім алаяқ кеспім оқытушы» деген амалламады ұйғынладылар. Эльвира Гаджиева, Зурида Меримкулова мектепке дейінгі балалар ара түрлі юлдызлардың ақында хабарладылар. Сондай болып, бала баудың тербеланушыларына 4-ші курстың студентлері Милена Милана Туркменовалар, Амина Баранукова, Алина Канглиева, Бела Хапиштова ашық дерис озғардылар. Олардың айтуынша, оқытушы арбір дерісті аңламлы, қызықлы, ар сабидың көңілін тауып, емсақ сөзін айтып білмей керек. Я уже не первый год работаю экспертом на подобного рода чемпионатах. У будущих педагогов есть прекрасная возможность проверить себя на практике, и они достойно выполняют задания чемпионата, показывают хорошие знания, умения, навыки, которые получили в педагогическом колледже. И это, конечно, опыт, и этот опыт отлично пригодится им в дальнейшей педагогической деятельности. Умар Хабеков атлы педагогикалық колледждің оқытушысы Аминат Карасова ұсталар чемпионатында дайымды экспертлердің санында. Оқытушының айтуынша соңғы иылларда оқу отанда ноғай студентлердің саны өскен. 2018 елдан бері біздің педагогический колледж World Skills деген чемпионатта айқасып келеді. Бұйылғы елда ол... Конкурстың аты профессионалы деп айтылады.
4-ші курсқа балалар шыққан заманында о конкурста қатынаспа боладылар. Әзірлейділер урок, 15 минутқа фрагмент урока. Ата-аналарға родительское собрание, внеурочное занятие. Әрбір түрлі несінен, мені бүгінгі көрген внеурочный занятиеңіз кәдіню космонавтики бағысыланған. Онадан басқа да яңы техника маны қайдай амаллама әтбе болықты урокта, сонында кәрлейділер. Былтырда бір ноғай қызымыз қатынасты, Бергасова Милана деп ол еңді. Ол конкурста икон мүйіз болды ол бізге. Оны Еркен Шахар школасына әкетіп, онда да көрсеттік урогын. Неге десең, ол урогында өзінің бізім яшайтан республикамызға бағыслап урогын түзген еді. Республикадың бір кесегі болып Ноғай районы, и әрбір Ноғай районының әрбір Ноғай ауылына балаларға көрсетіп, қайтып аталғанды ат, кімлер яшайдылар, қайтып яшау түзіледі әрбір ауылда, сонады қызықлы етіп балаларға урок көрсетті. Биылғы елда да бір Ноғай қызымыз қатнасады, Аюбова Карина деп, ол биыл уже математикадан урок көрсетеділер. Түнен көрсеткен урогы қызықлы әрі урок еді. Карина өзіде оқытушыларына елінен. Икон Авайы да, өзінің анасы да, Карина да соларға қарап үміт етіп келген. Мен тілегім келеді, со үміті үзілмесін. Каринадың мұрадына етіп, школда пайдасын тидірер деп білемен. Биылға шықым деп санап қарамаған ем, бір мероприятие керек болып тілеген заманларында неші Ноғай барды деп, список еткен заманында 36 Ноғай оқитан болды. Оғадыр мен методист отделені олып ішілеймен, көргі оқпан оғадыр бала оқып. Бек көп студентлер дашкольниға келеділер, мені биыл 4-ші курсты құтыляқлар. 5 Ноғай қызымыз. Олар уже ауылардың детский сатларына барып құлық өтпе болайықлар. Учитель начальник классов дегенде де, оқытушылар кішкей классларда дегенде де, 5 Ноғай қыз құтылады. Бұл кеген первый курсларымызда, да школьный группада да, оқытушылар кішкей классларда да, прямо көп болып келгенлер. Сүйінеміз. Рабет Кукова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Еркен Шахар поселогының балалар саниат мектебінің тербиаланушылары оркестрлық саз алатлары бойынша республикада озған 7-ші сайлам турнирінде қатнасып барғылы орынларға тиісіленділер. 1-ші орын Алина Мхаян, 3-жіге Саида Кумратова шықтылар. Науруз айының 21-де Саулай Түрк дүниясы Науруз байрамды белгіледі. Ол бізім халқылардың яңы еллық байрамы. Бұйыл бұ байрамды Дагестанның Ноғай районының Күнбатар ауылының яшаушылары балалар үшін ұйғынлағанлар емоны бізім ата-бабаларымыз қалай белгілегенлерін көрсеттілер. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз. Науруз айының 27-сінде Қарашай Черкеш Республикада күн аралас бұлытлы, Черкес қаласында бұлытлы, ямғыр, кеше ауа 7 градус, күндіз 11-ге дейін. Ноғай районында ямғырлы күн кеше 7-ге дейін, күндіз 12 градус жылы.